Арман Дүйсенов, әнші. Бірінші енді әкеден бастаймыз ғой. Әкеміз Дүйсенов Нариман Жұмағалиұлы деген азамат, 50-ші жылғы. Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданының тумасы. Ол кісінің ата-аналары өмірден ерте кетіп қалғасын, үш ағайынды болып, Райым аға, ата қойынды кісілер маған, әкемнің ағасы болғаннан кейін, Насуха деген інісі үшеуі детдомда тәрбиеленді. Анам да сол Шыңғырлау ауданы, Орал облысы, Лубинка ауылына қарасты, екеуі де Лубин ауылына қарасты ауылдарда туған, бірақ біреуі бір бөлімшеде, екінші бөлімшеде. Анам Атырадынай деген бөлімшеде туған, ол есімі Дүйсенова Қойсын Кәрім қызы, анам 55-ші жылға. Енді анам дәстүрлі әнші болған, әкем болса саксофоншы, әйгілі өңірге музыкант, аранжировщик әнші. Оның салған 16 қыздары әлі күнге дейін ел аузында. Екеуі де музыкант, екеуі де Батыс Қазақстанның өнер сүйер қауымына кеңінен танымал жандар. Анам мені жаңағыдай жарық дүниеге әкеле салысыменен бір екі айымызды да одан кейін мені нағашы әжем өзінің анасы Қараш Бөлекбайқызы Қобдыбаева деген аяулы асыл анамның қолына, әжемнің қолына тастап кетеді. Мен сол әжемнің қолында тәрбиелендім, сосын былай да әженің баласымын негізі әжемнің. Өкінішке орай асыл әкем жан анам мейіріміңнен нәр алам, мөлдір бұлағы сықартау тек екеуім боламан деп ән жазғаныммен, ол менің қиялымдағы бейнеге арналған ән екеуі де ертеректе дүние салып кетті. Мен интернатта өстім. Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арнайы мамандандырылған мектеп интернатында оқыдым музыкалық. Өзімнің жадымда сақталған кейіптері қандай болса, елдің де олар туралы айтатыны дәл сондай. Айтайын дегенім, ақжарқын кісілер. Адамға жамандық ойламайды. Әлі оның есімде біздің үйдің есігін құлып деген ұғымды тоқ білмей кетті ғой. Есік ашық тұрады, қонағы білмейді, мүлде. Бұл күн сайын қонақ. Күн сайын. Достары келеді, ағайын туыс бауырларымыз келеді ол уақыт енді. Заман бөлек болды ма, басқа болды ма білмеймін. Біздер енді қазіргі таңда тіпті қонақ шақыратын кейде қонаққа баратын да уақыт таба алмай қалып жатамыз ғой. Оңында олар жұмысты да үлгереді. Қонақ шақырып жататын жанын дайындау және тағы рестораннан алдыра, таңғалып рестораннан алдыра қою жоқ қой бүгінгідей. Бәрін өзі дайындайды. Сол бізде қонақ үзілмейді былай. Көрші көлемімен араласып жатқаны бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай қызық дәуренеді ғой шіркін. Сонда айтайын дегенім, әкем де анам да ақ көңіл. Өтті, ел кезек, бауырым ашыл, кісіге жамандық ойламайтын ерекше жандар еді сондай. Енді әр перзент үшін әкесі мен анасы ол енді бір күнделікті өзінің жанында жүрген құрбы құрдастарынан, өзінен едәуір биік дәрежеде тұратын тұлғалар ғой. Сон мен үшін де солай, мен олардай бола алмайтын шығармын деп ойлаймын. Бірақ олардың көп қасиеттері дарыды. Ол енді музыкалық қабілет дарыған болу керек. Біріншіден ананың сүтіменен, әкенің қанымен. Және тағы ол енді мынау позитив. Мен ешқашан енді кейбір кезде мұңаюы мүмкін, бірақ оны ешкімге көрсетпей, оңаша мұңаямын. Сол қасиетім, сол мінезім қатты тартады екеуіне де. Себебі екеуі де аңғылдап қалған, күліп жүреді ұдайы, елменен жаңағы елге еркелеп жүреді, қашан көрсең әділ айтып жүреді жаңағы, сондай езуі жиылмайды, сондай жарқын адамдар. Сол кішкене маған шыққан болу керек, мен де әлгі бір қатты салмақтылардың қатарына жатпаймын. Мен де сондай бір ұшып қонып жүретін жаңағы қай жерде де әйтеуір танымайтын адаммен әңгімелесіп кетемін ғой. Жаңағы бір
бейтаныс адамның өзіне келіп жанасып кетіп, ой деп, бұрыннан таныс адам сияқты кете беремін оған, сол мінез дарыған солар ұқсас шығар деп ойлаймын. Ой, қызықты оқиға өте көп. Мен негізінде әке шешем менен әжемнің арасында өмір бойы тартыс жүріп отырды. Себебі әжем мені қатты жақсы көреді, жан теңемейді. Әке шешем енді жұмыста адам сағынады. Олар тек қолдар тек қалт етсе бірден ауылға қарай кетіп қалып, мені сол жерден алып кетуге тырысады жаңағы. Мені балабақшаға бергісі келеді, менің қасымда болғысы келеді. Әжем айтады, сендер қарай алмайсыңдар, жұмыстарыңды істей берсеңдерші, нағыласың. Менің қолымда болсын дейді. Соның арасында тартысты. Бір қызыға қалаға келсем орысша сөйлеймін де, ауылға барсам қазақша сөйлеймін. Әлі күнге дейін Арман Дүйсенов деген бейнені мұқият зерттеп қарасаңыздар, сондай орыс тілі мен қазақ тілі қатар жүреді. Қалай олай болды дейді де, менің өмірім сондай болып қалды өзі. Орыс ортасында тәрбиелендім ғой, енді Орал қаласында орыс мектебіне бардым алғаш рет барған кезде, босағасын аттап. Сонда қалаға келген кезде орыс тілінде сөйлеймін, қазақшаны ұмытамын, кішкентай баламын ғой, бұлдырлап жүрген. Ауылға барған кезде орысшаны ұмытамын деп қазақ тілінде сөйлеймін. Неге? Өйткені әжем жырау. Қазақтың кәдімгі халық ауыз әдебиетінің жауһарларын бөкейінес сіңіріп алған көптеген лира эпостық жырлар мен батырлар жырларын жатқа біледі. Бейтас жырлары бар, қара өлеңдері бар. Маржан сөз деген кітап бар ғой, баяғы қызыл қара түсті кеңестік дәуірден қалған басылым. Сол Маржан сөзді ашып қалып, кез келген мақалдың басын оқысаңыз, аяғын мүдірместен айтып беруге қабілет. Әжем. Енді бұрын оны менің әжем ғана сондай еді деп айтайын десем, жалпы бұрынғының кісі кілем, бүгінгінікі кілең дегеннен шығады, бұрынғының адамы жалпы бөлек еді ғой. Сонда айтайын дегенім, әжем мені жаңа киіндірген кезде маған қабат қабат киім кигізе, салқын тиіп қалмасын деп. Қазақтың енді екі аға ұры бар, не суық дейді, не көз тиеді. Сонда жаңа әкем пойызбенен Оралға алып келген кезде достары жиналып отырады, менікі Арманжан келді, Арманжан келді. Сол кезде мені орындықтың үстіне шығарып қояды үстімнен. Бір, екі, үш, төрт, онға дейін санап киімдерін шешіп атады. Жаңағы әлгі баладан балдар ғой, енді неше түрлі гамажы бар, колготки бар, анаусын, соның бәрін шешіп жатқан әлі есімде. Ол күледі барлығы. Сосын кейін анам, енді бізде енді жылуы бар қалада, соны анам келеді де, әдемі сәнді киім кигізіп қояды. Әжем келеді де, құрсын, мына баланы өлтірейін дедіңдер ғой, айналайын. Мына өлді, болды, өледі ғой, мына айналайын, мына салқын тиіп тұр деп, қуығына салқын тиіп тұр, жизіні жылайды ғой дейді. Мен айтамын, әже, қазір өзім ол кезде айта алмаймын, баламын ғой, не білемін, бірақ есімде. Сонда мен ауылға барсам, мынау не, бұтта гамаж қайдан, шалбардың ішінен гамаж келмейтін бе тазадыпрұсат. Сонда жаңағы сондай да сәттер есімде. Одан кейін енді қандай тұстар болды, қызық. Анамнан сұраймын ғой, сол анамның ғибраты сол кезде айта салған жауабы маған менің қалыптасуыма бір үлкен себеп болған сияқты бір сөз бар есімде, жадымда. Ол қандай сөз дейсіздер ғой? Біздер енді жұрттың баласын қарашы. Ана қандай беске оқиды білең, сен болсаң әлі жүрсің. Бір жаңағы пәнің емтиханын дұрыс тапсыра алмай деген сияқты салыстырулар, мен баланың кейде мысын басып отырамыз ғой. Ал менің анам керісінше бүй дейді жаңа. Ана, мен молда болсам қандай молда боламын? Деп сұрадым анамды. Жаным, сен молда болсаң, ана орысты, басқа халықтардың барлығын сен мұсылман қылып жіберетін молда болар едің. Мен дәрігер болсам ше, онда емханадағы жаңағы науқастардың барлығы тек сенің есің алдында үйіліп тұратын дәрігер болады. Демек сонда мен кез келген мамандықты таңдасам алып кете аламын ба? Сен жан жақты дарынды баласың. Саған сен қандай жолды таңдамасаң да, сен бәрібір оның биік асқақ шыңына жететіндігіне мен кәміл сенемін, себебі сенен асқан дарын жоқ деп маған айтты. Ол енді қазір анау айтқан бір қатты амбицияға айналған жоқ, мен сондаймын деген. Бірақ күнінде тайынбай, тайсалмай, қорықпай, батыл шешім қабылдап, көптеген істерге бел буыма
ұйтып болған тәрбиелік мәні зор жауап болды сол анамның айтқан. Келіншегімді әсірелеп мақтауға өзім өнер саласының өкілі болғандықтан кішкене ерк өскендіктен әжемнен ұялмаймын. Жаңағы әжеме кез келген нәрсені айта аламын, кез келген нәрсені талқылай аламын, дос ретінде араласатынмын. Сондықтан әжеме, мен келіншегім қандай әдемі, иә әже қараңызшы деп айта алатын, үйленген кезде 24-те жасым, жігіт болып қалған деп, бірақ әжеме сондай деп, қой құрсын, жаман қатын ба, мақтай береді, ондай қатын ауылдан да табылатын еді ғой деп әжем айта береді. Жаңағы қыз сонда Айсұлу ренжімейді. Айсұлу демейді, басында орамалы бар, сипырат тартып отырады, шай құйып отырады, сосын дейді, ай мына неғып отыр, мына кет бар, қайқай қыздармен бірге ішесің деп қуып жібереді Айсұлуды. Айсұлу әжем негізі өле өлгенше самауырының басын берген жоқ келіндеріне, өзі құйды шайды. Өле өлгенше 87-ге барып қайтты ғой әжем, шолпысын тастаған жоқ, сырғасын тастаған жоқ, николайский күмістен сосын несін шашпағын тастаған жоқ. Соның дастарханында шай құйып отырады да өзі ешкім келмейді. Содан кейін біздің қыздар соңынан келіп, ер адамдар шай ішіп болып, тамақ ішіп болғаннан кеткеннен кейін өздері келіп отыр, бала шайда тұрады да Айсұлу соған қуып жібереді. Мен Айсұлуды, мен қасымда отырасың деген кезде шынап әже жынданады, жарайды деген кейде рұқсат береді. Сондай болды. Енді Айсұлу соның бәріне көнді қасым. Бұл трагедия ғой, бұл қасірет қой. Бұл бұны тек біздің бүгінгі заманымызда емес, бұл тәуелсіздіктің қарсаңында 80-ші жылдары Алтынбек ағамыз, Әбдірахман Асылбек ағаларымыз ән қылып сол мәселені көтерген жағдай ғой. Бұл Қарашал деген әнін жазып бүкіл ел білетін, халық аузындағы қаусаған қасіретті қарашалмын, бұл күнде қарашалмен санасар кім, жанымды жегідей жеп қарттар үйі күн сайын қуат кеп аласардым деген. Дінсіз адамнан сен қандай қайыр күтесің, сен қандай мейірім, қандай жақсы қылық қасиет күтесің одан? Бұл болуы мүмкін, оның салдары сода қазақ тәрбие, одан кейін иман кеткен жерде, ең бастысы иман, кешірім сұраймын, иман қазақ тәрбие кеткен жерден мейірім де кетеді, адамгершілік те кетеді, ынтымақ та кетеді, ағайынгершілік те кетеді, үлкенді сыйлау да кетеді, ару ұждан да кетеді, иба да кетеді, тағылым да кетеді, бәрі кетеді. Сондықтан сондай. Ал егер біз қазір балаларымызға оны тек қана экономикалық жағдай қалып келеді, бізкілер айтады, енді жағдай жоқ болса қайтеміз енді. Біреулер айтады, менің әкем мінезі жаман, қиын, ана балаларға обал болды кішкентай, солардың енді үш бала жынды болып кете ме, жаңағыдай жүйкелері тозып, әлде сол бір шалды апара салған оңай ма деп, мен сол шалды одан да апарып тастап сөйттім. Ол жақта жағдайы жаман емес, сыртымның ақшасын төлеп тұрамын ғой, тамағын бәрін қадағалап дейді. Әке шешең жынды болса байлап бақ деген. Мен осыны бағдарламаны көріп отырған адамдарға айтқым келеді, мен ағайын десем, құрметтейін десем, сүйейін десем әкемде шешемде жоқ. Мен әйелімнің әкесін құрметтеймін, төбемен көтеремін. Менің